ұлттық арнада жұлдызды жұптар. Шығыс стилін сезіп тұрсың ба? Сезіп тұрмын. Шығыс сарындағы әндер орындап, ойлаңыздар, қазіргі сахнада билейді. Көз тартар қойылымдармен таң қалдырады. Мен сені жақсы көремін, одан. Олан біздің бойдақ, балжанды әдемі. Кішкентай жасы 19-да қыз. Мен жұмыс істеп отырмын, сіздер саған сындырып қойып отырсыздар. 19 жас деген кішкентай бала емес. Ал қай жобамен қоштасады? Бір қойып жатсам, ренжімей жүрмеңіздер. Сайыс қызуда. Мотор. Арма Қазақстан! Ұлттық арна эфирінде егіз лебіз! Қайырлы кеш, қымбатты көрермен! Сенбінің кешін өзіңіздің сүйікті шоуға арнағаныңыз үшін рахмет! Біз бастауға дайынбыз! Әлбетте, жүзіктің көзден өткенде қарасаң көзің тоятын жұлдызды жұптар сіздердің әділ бағаларыңызды алып үлгерді. Әншіліктері бір төбе, бірақ жеңіске деген құлшыныстары бәрімізді магнитшеп тартып жатыр. Бүгін кезекті бәсеке күні. Барлық қатысушылар тек табиғи дауыста ән шырқайды. Ал оларға қолдау көрсететін әуенмен сүйемелдейтін алғашқы кезеңдерден соң бір ақиқат айқын болды. Биылғы маусымда қазылар алқасының жұмысы ауыр болайын деп тұр. Шынымен мұндай мұқты құрамға сын айту, сынды тауып айту, әділ бағалау, нар көтермес жүк болады. Сондықтан біз қазылар алқасына сахна өнерінің жілігін шағып, майын ішкен майталмандарды алдық. Қазылар алқасының тұрақты мүшесі қазақ театр мен киносының ақсақалы, абызы, Қазақстанның халық әртісі Тұңғышбай Жаманқұлов. Қазылар алқасының тұрақты мүшесі аз мақтаса да әділ бағалайтын Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері профессор Толқын Запирова. Және бүгінгі кешке төрелік ететін арнайы қонағымыз егіз лебіз жобасының өткен маусымның қатысушысы, қазақ сахнасының қайталанбас дауысы әнші, теле жүргізуші, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Жұбан Шексенұлы. Қош келдіңіздер, қымбатты қазылар. Бүгінгі жұмыстарыңыз сәтті болсын. Енді қазылар алқасы, қымбатты көрермен үшін бұл маусымның бағалау талаптарын айтып өтсек. Біз тек қана вокал өнері, би, олардың қойылымдарын ғана емес, жұптардың өзара тіл табысуын, кәсіби әншілердің өз әнші емес сыңарларын дайындау деңгейін, жеңіске деген ынта жігерлерін бағалаймыз. Сондықтан сахнадағы тәжірибесінен гөрі адам және маман ретіндегі қасиеттерін, шығармашылық шешімдері, кәсіби өсу деңгейлерін өлшеңіздер. Ал енді дауыс беру ережесіне көшейік. Бізде 12 жұлдызды жұп бар. Ең тартысты музыкалық тартыста таңдаулы бір жұп жеңімпаз атанады. Бізге қарағылды қақ жаратын қазылар алқасы көмектеседі. Олар жұлдызды жұптарды мақтайды, сынайды және бағалайды. Қазылар алқасының әр мүшесінде жұптардың санына сәйкес ұпай бар. Сол ұпайларды қайталап бере алмайды. Студиядағы әрбір қонақ QR-код көмегімен ұнаған жұпқа дауыс бере алады. Қазылар алқасының бағасы мен көрермен дауысын қосып, ең төмен ұпай жинаған және қауіпті аймаққа түскен үш жұпты анықтаймыз. Ең аз ұпай жинаған жұп жобамен қош айтысады.
қымбатты көрермен, сіздер залдағы QR код көмегімен өзіңізге ұнаған жұпты қолдай аласыз, сондықтан қап қалмаңыз. Алдыңғы кезеңдердің қаншалықты тартысты болғанына бәріміз куә болдық. Алғашқы жұппен қош айтыстық, бірақ эксклюзивті иммунитет арқасында 12 жұп 4-ші кезеңге түгел оралды. Енді шегінерге жол жоқ, бүгін қауіпті аймаққа түскен жұпты ешкімде ештеңгеде құтқара алмайды. Иә, дәл солай. Енді жұлдызды тартыстың 4-ші кезеңі. Оның тақырыбы шығыс сарындағы әндер. Енді бізден байқап тұрған боларсыздар. Иә, бүгін расымен де нағыз мың бір түн ертегісіне саяхаттаймыз. Әдемі әндер мен көз тартатын қойылымдар күтеміз. Иә, бәріміз бір апта күткен сәтке жеттік. Біз тағы қандай қызық болады деп күттік. Ал біздің жұлдызды жұптар тағы қалай таң қалдырамыз деп жатпай тұрмай дайындалды. Бүгінгі кешке біздің алғашқы жұп қалай дайындалғанын көрейік. Кеш жарық, сүйікті көрермен, сіздер ұлттық арнаны тамашалап жатырсыздар. Енді жобада жүргенімізге бір айдың көлемінде болып қалды. Үйреніп қалдық. Көңіл күй өте жоғары. Шығыс музыкасы дегенде бірден жылы, ыстық ауа райы, базар, ауыр сабыр адамның жүрегіне бірден әсер етеді. Алла, шығыс стилін сезіп тұрсың ба? Сезіп тұрмын. Бірден енді іссапар, бірден саяхат деген ойға оралады. Менің айналамдағы туыстар болсын, әріптестер болсын, мен саяхатты жақсы көретінімді біледі. Менің ақшам артылса, мен бірден шетелге шығамын. Саяхатқа барып келген адам көкжиегі ашылады, эмоциясы басқаша болады, білім алады, себебі сол барған ел туралы жаңаша мағлұмат алады. Саяхат деген ол адамның ішкі жан дүниесін байытады десем де болады. Көрмеген жаққа барып саяхаттасаң, ол жердің дәстүрі, ол жердің табиғаты, содан кейін демаласың. Демалған кезде не болады? Шабыт пайда болады. Сол үшін саяхаттап жүріңіздер десек. Және шығыс әндерін ғана емес, біздің финалда жүргенімізді көріп тұр. Дәл солай. Бұл біздің жеңістің ырғағы. Аға бекітілгеніміз. Түрк әлемінің екі бірдей ғажап қаласына саяхатқа шақыратын бортсеріктеріміз Аука және Алла Гаврина, қарсы алыңыздар. Thank you.
бірден шығыс әлеміне кетіп қалған секілдіміз, иә. Толқын ханым, өзіңізден бастасақ. Қайырлы кеш баршаларыңызға. Бүгін өте керемет тақырыптан бастап жатырмыз. Өте көңілді. Мені таң қалдырып отырғаны осы 4 апта бойы Ауғантай 4 аспаппен шығып жүр. Кәдімгі мықты музыкант екенсіз. Өте қуаныштымын. Өте үлгілі, өте жақсы жұмыс деп келе жатқан жұптардың бірі сіздер. Сәлеметсіздер ма, өнерсіздер қауым. Сіздер мен біздер бүгін ерекше бір мерекеге тап боларымыз, қуанышқа, жақсы суреттерге шомыларымыз деп ойлаймын. Өйткені шығыстың мынау нәзік өнері, әдемі жүрек тебірентер әндері, халықты қозғалыстары, соның бәрі елжіретпей, елітпей қоймайтын шығар деген үмітіміз бар. Соның алғашқысы міне басталды. Өте әдемі, нағыз шығыстың жалт-жұлт еткен алтынмен апталған, күміспен күптелген киімдерін киіп, сұлу қызбен мықты жігіт сахнаға шығып әдемі өнер көрсетті. Көп рахмет, көп рахмет пікіріңізге. Жұбаныш мырза, қош келдіңіз. Ал, сізге қалай, алғашқы жұбымыз. Бес жарық баршаларыңызға. Бүгін шын мәнде де өте жақсы кеш болайын деп тұрған сияқты, өйткені шымылдығы өте жақсы ашылды. Мен Ауғантай ма жоқ, Алла ма қайсысы әнші екен деп ойлап қалдым осы кезде. Жақсы. Иә, сондықтан мен ойымша бұл топта сондай өсу бар деген сөз. Ең бастысы бүгін сахнада сондай жағымды, өздеріне жарасымды жұмыс жасады деп ойлаймын. Көп рахмет пікірлеріңізге. Иә, енді қымбатты көрермен, өздеріңізді жақсы білесіздер. Кезең сайын біздің жұптар дамып жатыр. Оны бүгінгі бағдарлама барысында көреміз. Енді сіздерді қолдап тұрған өзге қатысушылар, өзге жұптар да күтіп отыр. Қошеметпен шығарып салайық, Аука және Алла Гаврина. Көріп отырған көрермендер Ауканың осы 4-ші бағдарламада тағы да жаңа аспапты ойнап көрсеткенін көрді. Енді келесі бағдарламада қандай аспаппен шығады екен ойда отырған шығар? Сол келесі бағдарлама қызық болып тұр өзімде де, қандай аспап алып шықсам екен деген бір 5-6 жатыр әлі десек. Келесі жұпқа халықтың ықыласы ерекше. Бірі ұзақ үзілістен соң сүйікті сахнасына қайта оралды. Ал бірі футболдан кейінгі арманына қол жеткізіп өзін басқа қырынан танытып жүр. Ал 4-ші кезеңге қалай дайындалды екен? Сәлем достар, қайырлы кеш, мен оралдым, дауысым міне жақсарып қалды. Кедергіге қарамай, егізлеп жоба үшін алға. Сол кішкене әкемнің денсаулық үшін алаңдап, мүмкін осы дауысында ауырып қалған шығарым деп ойладым бір жағынан. Түсірілім арасында Стамбулға барып, сол жақты ем алдық, қайтадан Қазақстанға келдік, өзіме позитив деп, тек қана жақсы оймен алға кетіп жатырмыз. Қазақ елінен көп қолдаушылар болды. Үлкен алғысымды айтамын. Сіздердің қолдауларыңыз өте ерекше болып жатыр, құрметті көрермендер. Ұлан екеуміз мәзбіз, жобаның соңына дейін екеуміз дуэт болып кетсек деп па? Шығыс әндері дегенде маған ең бірінші есіме түсетін, ол мен өзімнің Шығыс Қазақстан облысында дүниеге келген. Шығыстың тәттілері есіме түседі. Шығыс қызы елестейді ма? Біз оны басқаша стильде алып шықпақпыз. Жаңаша дем беріп, басқаша болады. Ұлан енді спортшы болса да, жауапкершілікпен қарамау мүмкін да бұндай нәрселерге. Бірақ мені таңғалдырғаны Ұлан жауапкершілікпен қарап жатыр. Жалпы өзі қарапайым, түсінігі мол, өте мейірімді сондай жан. Күтіңіздер, шоу, үлкен шоу күтіңіздер. Шығыс әуені деген бір әлем. Не саған жарасады, не мүлдем үйлеспей қояды. Ортасы деген жоқ. Сондықтан да келесі жұпқа жарасын деген тілекпен сахнаны берейік. Балжан Бида және Ұлан Қонысбаев, қарсы алыңыздар. Хейла, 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 х
таң атуда дархан дала, сырлы әлем тартуда болды. Сезім айрықша күн толқуда, сезем алдым басталар. Қалай болды? Өткен шығарылымда аға мен апа осы кісілер еді ғой, той жасаған. Естеріңізде ғой. Тамашам, керемет, керемет. Жұбаныш мырза, енді футболды ерекше жақсы көретініңізді білеміз. Енді біздің Ұлан Қонысбаев, ұлттық құраманың мақтанышы болған. Мына бүгінгі ән шырқауы, кейпі көңіліңізден шықты ма? Өте шықты. Мен әрқашан да айтып жүретін тұғым, осы футбол мен ән негізі музыка ұқсайды бір-біріне деп. Өйткені өте екеуі де сұлу. Екеуіне де сондай ақыл керек. Мен шын мәнінде де бала кезімде футболды жақсы көремін, ойнаймын. Ұланның жанкүйерімін. Енді біз әрқашан өзіміздің құраманың жанкүйері болып келе жатқан жігіттеріміз ғой. Ұлан енді футболдан келіп үлкен сахнаға шығып ән айтудың өзі үлкен бір жетістік, ерлік деп санауға болатын шығар деп ойлаймын. Балжанды да көрмегелі біраз болды. Көргеніме қуаныштымын. Мен ойлайтынмын, шығыс әндеріне мелодиясына келгенде мына біздің сөздер кішкене оған жатыңқырамайды негізінде. Бірақ сол ойым менің бәрібір кішкене жұмсарып келе жатыр бүгінгі орындауға қарағанда. Екеуіңізге де сәттілік, жарасымды, күшті. Міне көрдіңіздер ма, бүгін Жұбаныш бірінші рет келіп отырса да бірден көзіне сол түсіп отыр. Енді мен ойлаймын, футболшы әншіден футболшы әншіге осындай пікір алу үлкен қуаныш шығар, бақыт шығар деп. Енді осы төртінші апта келе жатыр. Бүгін қарап отырсам, кәдімгі тіл табысып, біріне бірі түсіністікпен қарап, бір-бірін сезініп, сахна үстінде кәдімгі осындай бір гармонияда жүрген жұпқа айналып келе жатыр. Балжан өте Ұланды мақтайды екен. Жігітке тән қасиеттері бар, жігітше өзінің сондай мінезі бар. Мәсі. Енді... Өткенде, айтпақшы Жұбаныш, біз осы екі адамның тойында болдық. Олдарын үйлендірген кезде. Бүгінгі күн ертеңгі тарих дейді. Мүмкін менің айтып отырғаным сіздердің құлақтарыңызға алтын сырға болсын. Олан біздің бойдақ. Балжанда әдемі. Енді болашақты осы екі жастың ыстық бауырсағын жесек. Қандай күшті болатын еді деп ойлайым. Рахмет көп көп. Толқын ханым,
Біз сіздің айтқаныңыздың бәрі бүгінгі 12 қойғаныңызға байланысты болып тұр. Енді бағдарлама енді басталып жатыр ғалымжан. Тағы қандай көптеген мықты жұптарымыз бар. Көреміз енді ары қарата не боларын. Ұлан деген менің інім, мына көзін ашқи тағы мынадай керемет киім кигенде қарағанда мынау Голливудтың актері Джек Николсонға өте қатты ұқсап тұр. Өзі өнерге жаратылған адам еді. Неғып мұның әке шешесі доп қуып жібергенін қайдам. Бірақ дегенмен футболдан да үлкен-үлкен жетістіктерге жеттің ғой енді. Сондықтан қайда жүрсің де сен жетістікке жететін жігіт екенсің. Бұл жерде де үлкен жетістіктер жет. Өте орынды, әдемі, сүйкімді сахнамен бірге жаратылғандай болып тұрсың. Сенің көңіліңе біз өте-өте әніңе, өнерге деген ықыласыңа тәнтіміз. Рахмет. Мына қасыңдағы Балжан сұлу деген хас сұлу ғой бұл қыз. Сен енді бұл сұлу қыздың қасында одан сайын сұлуланып, іріленіп, бір жігіттіктің үлкен бір мәртебесін көрсетуге тиістің, бүгін көрсеттің қазір. Екеуі де өте әдемі көрінді. Көздің нұрын алады. Нарда жай қарап отыру мүмкін емес. Маған ұнады. Құтты болсын. Ал қымбатты көрермен, ендеше ыстық ықыластарыңызды білдіріп, бұл жұлдызды жұпты сахна сыртына қонақ бөлмеге шығарып салайық. Ұлан Қонысбаев, Балжан Бидаш. Бұндай нәрсеге жауап болмайтын сияқты негізінде. Жарайды, уақыт көрсетер, иә? Әр кезең сайын жұлдызды жұптардың даму деңгейі көзге айқын көріне бастаған болар. Сіздер келісетін шығарсыздар. Енді бұл даму жолы үлкен еңбек пен талпыныстың нәтижесі екі тараптан да. Сондықтан біз тек вокалдық қабілеттерін ғана емес, жұптардың даму динамикасында бағалаймыз. Келесі жұпқа кезек берейік. Бір ай болыпты ғой жобада жүргенімізге. Масқара, бір айдың ішінде не болмады? Біздер ғашық болған кездесуге асық болған арулар жүрегімізге. Егізілеп жобасы өте керемет. Маған ұнап жатыр. Қатысушылармен өте қатты жақын болып кеттік. Менің 13 ақпан күні Алматы қаласында берген концертіме жобаның қатысушылары, ұйымдастырушылары болып, Астанадан Алматыға өздері билет алып, келіп мені қолдап, керемет көңіл күй сыйлап кетті. Ол енді мен үшін үлкен мәртебе болды. Қазақстан ұлттық арнасынан Егізілеміз деген жоба бар. Сол жобаға Зарина Кармен деген біздің тамаша актрисамен бірге біз жұп болып қатысып жатырмыз сол жерге. Енді ол жерге қатысудағы бірден бір мақсатым өзімді өзім шыңдау. Жаңа мен билей алмаймын деп отырмын ғой. Билеу, іштегі комплекстермен күрес, жалпы айтқанда. Сіздерге көп-көп рахмет. Мен өзімнің жанкүйерлеріме өте қатты ризамын. Қай қалаға бармасақ та, біздің жанкүйерлердің болмысы бөлек. Біздің сияқты сондай спокойный адамдар келетін сияқты маған. Осы емес пе, көрермен мен әртістің байланысы. Көрермен мен үшін әрқашан биік. Орны да, жөні де бөлек, ерекше. Мен әр көрерменімді жақсы көремін. Мысалы, менің әжем айтады, сені өсіретін де, өшіретін де халқың дейді. Ешқашан мұрныңды шүртейтіп, өзіңді жоғары санама, көрермен саған баға беретін. Сондықтан да иілген кезде де басыңды ий. Сондықтан осы бір қағида менің жүрегімде қашанда. Енді біздің айтатын әніміз. Бұл әнді мен таңдадым. Қазбек бұл әнді көрген кезде бір минуттай маған үнсіз қарады бұлай. Қазбек мүлдем сахнада билемеген адам ғой енді ол. Сол үшін енді мен қазір бір хореограф кісілермен жұмыс істеп отырмын. Ойлаңыздар, Қазбек сахнада билейді. Қазақстан ұлттық арнасынан Егізілеміз жобасын көріңіздер. Бізге дауыс беріңіздер. Көп рахмет. Жұп
Жобаның лирикалық дуэті деген атқа ие жұп шығыс әндерінде өздерін қалай көрсетеді екен? Қарсы алыңыздар сахнада Қазбек Құрайыш және Зарина Кармен. Қандаге айым деген едіңе, күзелікке байым деген едіңе. Қайырларды кетіп қалдың яр, мені тәшіліп білмейсен. Ура, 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 сүйген жүрегім білмейсен. Ура, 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 сүйген жүрегім сүйдмейсен. Не болды ярым, не болды сөйле, не болды жаным, не болды сөйле. Yıllarımda divan adı gelmeyi koydun. Kazanda geçerleri gelmeyi koydun. Ne oldu yarın, ne oldu söyle. Ne oldu yarın, ne oldu söyle. Ne geldin konguna kılmayı koydun. Ne geldi yerken hep kılmayı koydun. Yaşamayman sensiz digan edin ya. Kuzarımda sensiz digan edin ya. Кетіп қалдың ярым мені тәшіліп келмайсан. Ура, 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 еңген юрегім сезмайсан. Ура, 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 еңген юрегім сезмайсан. Не болды ярым? Не болды сөйлі? Не болды жаным? Не болды сөйлі? Егендер келіп сүймай қойдың. Егендер келіп сүймай қойдың. Не болды ярым? Не болды сөйле, не болды жаным, не болды сөйле. Йыларымда диванада келмай қойдың. Базамға кетшелері келмай қойдың. Не болды ярым, не болды сөйле, не болды жаным, не болды сөйле. Неге енді қоңырақ қылмай қойдың. Базамға кетшелері келмай қойдың. Қазбек Құрайыш, Зарина Кармен! Вау! Өліп кетамын, өліп кетамын. Бұл өзбектің сөзі қатты қуанғанда осындай сөз айтады, өліп кетамын. Біз өзбекке жақын тұрамыз, сондықтан бұл ән менің жүрегіме жүде басылып қалды да. Жүдеен ба? Ән кейін бұл екеуі нағыз шығысса, әдемі өнер көрсетті. Алдындағы нөмірлерден бүгін аса үлкен шарықтап аспанға көтерілгендей болды мен үшін. Қатырден Зарина, өнді бейді әдемі, қойылған көріністі әдемі, әнді әдемі. Мен жүдей әм құрсан болу әпті міне. Жүдей әм чүрайлы нөмір болу әпті. Мен ана костюмдерді ойладым, өзбекше сияқты, бірақ мен Индияға қатты ұқсадым маған, мысалы, Үндістанның аранжировкілерде солай болды. Олар жақын ғой Индияға өздері. Иә, сондықтан жарасымын тапқан. Шын мәнінде де Қазбектің бірінші рет билегені білініп тұр да ол. Қазбек, бұдан кейін сен тек қана билеп ойнайшы. Өте көңіл көтеретіндей, шылтатындай, көңілге жұмсақ. Жалпы шығыстың музыкасы сондай музыка, өте жарасымды болды. Бұл жерде жұптардың барлығы осы өздерінің бағын сынауға, жан жақты қырынан көрсетуге келген болу керек деп ойлаймын. Шынымен де бұл жоба біздің әншілерімізге, орындаушыларымызға үлкен мүмкіндік. Бұрын біз енді Қазыбекті лирикалық әнші ретінде танысақ, бүгін осы жобаның арқасында кәдімгідей Қазыбектің қырсырларын, жан жағын көріп келе жатырмыз. Оның ұялатыны ештемесі жоқ.
бұл жерде сондай керемет қайталанбас мүмкіндік сіздерге осы жоба туғызып отыр. Мені бүгін Зарина тіптен шалқымнан құлатты, өйткені Зарина өте дарынды екенсіз. Шынымен де өлең айтып жүріп, осындай ырғақта би билеу деген ол өте жеңіл нәрсе емес. Өзім әнші ретінде оны қатты сезіп отырым, түсініп отырым. Мына демнен жаңылмай осындай ырғақта унисонда айтып тұрғандарына мен өте риза болдым. Бұл енді әрине үлкен еңбек. Еңбектің ар жағы әрине үлкен нәтиже. Сол нәтижені бүгін көріп отырмын. Құтты болсын. Заринаның вокалдық тұрғыда дамуы бұл Қазбектің еңбегі. Қазбектің би тұрғысынан дамуы Заринаның еңбегі болып тұрған бұл жерде. Тамаша. Рахмет жоғары пікірлеріңізге. Енді бағасын әдеттегідей бағдарлама соңында білеміз. Білмей, бәрі мақтап жатырсыздар бүгін. Сонымен қошеметпен шығарып салайық Қазбек Құрайыш, Зарина Кармен. Ең басты тәлімгер сіз болған сияқтысыз. Саған, мен олай айта алмаймын негізі. Мен қою жағынан. Мен негізі сөзден қатты шатастым. Өзбекше ғой, өзбек тілін білмеймін де. Ой, бәрібір біледі ғой енді. Кішкене шатастым, содан білді. Шатасқан жоқ негізінде. Шатаспады. Бейден, шатаспады. Секреттер. Жоқ, айтып қойып отыр. Өшірші, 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 ойна, ойна жес бірдіңе. Жоқ, бейтік, как будто менің. Келесі жұптағы екі жұлдыздың жасын қосқанда жобадағы ең үлкен жұлдыздың жасына да жетпейді екен. Үлкен жобадағы ең жас жұп шығыс әндер кешіне қалай дайындалды екен? Көрейік. Ал біздің егізілебіз жобасында жүргенімізге бір ай болды. Сіздермен бірге болғанымызға әр аптаның сенбі күндері жолығып жүрміз. Өте күшті болып отыр бағдарлама. Проектте жүргенімізге өте қатты қуаныштымыз. Бірақ қиын сәттер де бар. Бұл ортаға бірден топ етіп түсіп кетіп, өзімді бақылау маған өте қиын болды. Енді қазылардың бағалауымен біз ең төмен баға алдық. Қабылдау ауырлау болды, сондықтан да кішкене көңілім босағаны рас. Қатысқым келмей қалады, дайындалғым келмейді. Маржан ханым, екі. Тұңғышбай мырза, екі. Тұңғышбай мырза, бір. Осы егіз лебіз ұжымының қолдауымен тұрар бар қасымызда. Барлығы түсіндірді, сахнада еркіндікті үйретті. Одан кейін өзімді жинап, херді жалғастыруға деген күш пайда болды. Мен бірақ оған түсінушілікпен қарауға тұрсам, және де өзімнің ішкі каприздарымды деп айтама, қалай еркеліктерімді тұқып қоя тұрып, пока айымға не істейміз? Ой, айым деп жүреміз деп. Айынама, бүгін біздің сахнаға шығып, мақтауға күшті балға толы бір целый құмырастик. Қандай бал? Білмеймін, арамын бал. Дай, 12 бал жүнек. Все, кеттік. Жеңілдің астымен, ауырдың үстімен жүргіміз келіп тұрған жоқта, біз осындай қиын сәттерімізді осы ән арқылы біз біргеміз, не болса да біз бірге боламыз деп жеткізгіміз келіп тұр. Алдағы уақытта тұрар екеуміз жобаны тағы жалғастырамыз деген үміттемін. Егер болмай жатса, бұл жоба менің өмірімде өз миссиясын қазірде орындап тұр. Жасы күші демеңіздер, өнер асса жеңіске жетуі ғажап емес. Қарсы алыңыздар сахнада Тұрар Ыдырыс және Айым Асылбек қызы. Білеймін кейбір сәм
Менің жалғыз емеспін. Сен менің жанды неме керексің. Шынайы қуануға себепсің. Жанымда сенде адам болғанда жүрегім бүтін менің жалғыз емеспін. Жаным, жаным, сен мен үшін қымбатты жансың. Екеуміз бірге көрдік сынап келісі тағдырдан. Кездерім болған емес сені жалғыз қалдырған. Қайғысы болса көніп шаттығын бірге көріп жүрейін махаббаты. Сен менің жан дүниеме керексің. Шынайы қуануға себепсің. Жанымда сенде адам болғанда жүрегім бүтін менің жалғыз емес бол. Менің жанды неме керексің. Шынайы қуануға себепсің. Жанымда сенде адам болғанда жүрегім бүтін менің жалғыз емессің. Сайым Асылбек қызы. Ал, құрметті қазылар алқасы, ерекше қойылым болды. Менің ойымша Тұңғышбай мырза, өзіңізден бастайық. Қалай бағалайсыз? Мен біріншіден мына екеуің таңдаған әніне өте қатты көңілім кетті. Жүрекпен айтылған ән, Тұрардың осы әнді айтқандағы жүрегі, көңілі, сезімге берілуі мені толқытты. Енді керемет, сен маған керексің деген сөзді жігіттер осылай айтуға керек. Кейде қыздар қадірімізді білмей кетеді ғой. Амал жоқ. Сондықтан маған өте ұнадың. Тұрар, сен қатты ұнадың. Бұл әнді ерекше жүрегімен жақсы көріп, айымға үйретуден әбден жалықпаған көрінеді. Меніңше айым сәл-пәл Тұрарды онша түсінбей жүрмін. Екеуі де жап-жас қой әлі. Мына тәттілер сияқты әдемі тәп-тәтті жұп екен. Үнің сенің ашық, айым айналайын. Айтыс ақынысың қой сен. А мына әнде үннің бір жүректен терең шығатын кереметтері бар. Енді төртінші рет қатарынан мақтайын десем болмай жатыр. Айым өте қобалжулы. Сосын дауысындағы діріл мына әнге деген сенімсіз екенін көрсетіп тұр. Ал негізінде көрініс өте жақсы. Жаңағы ойластырылған, екеуі бір матаның ішінде мына құмыра жасалынып жатқаны сондай адамға ой салады. Әріптестермен 100% келсем, біз бұл жерде ұстаз бен шәкіртті көріп тұрмыз. Енді бұл жерде Тұрар тәлімгер ретінде өзінің мойнына үлкен жауапкершілік алып отыр. Ол бірден ақ көрініп тұр. Жақсы жұмыс істеп жатыр, сол айымның жасай алмаған жақтарды соны кедергі келтірмей, соны жоқ қылуға тырысып, өзінің өнерімен бөлісіп жатыр. Әрине қазір жастар бір кішкентай ғана бір халыққа бір танымал болып жатса, еркелеп, өздерінің мінезін көрсете бастайды. Өнер ондай мінезді, ондай еркелікті көтермейді. Тек еңбектенсең, соның нәтижесін, рахатын көресің. Енді осы жерде менің білуімше, Тұрар дәл осы номерге дайындалған кезде өзі жеке студияны жалға алып, айымды сол студияға шақырған екен жаттығу жасауға. Сонда сіздің келмегеніңіздің себебін білгім келіп тұр. Не үшін бармадыңыз? Мен осы жобаның алдында да денсаулығыма байланысты ем қабылдап жүрмін. Мен ол кезде шамам болған жоқ оған баруға. Ондай әңгіме бізде жоқ. Иә, түсініп тұрмын, бару керек дайындыққа. Бірақ сол дайындыққа барып, денсаулығымды мүлде құрып тастағаннан, мен сол бір сағаттық дайындықты жіберуді дұрыс санадым.
Жұбаныш жаңадан келіп отыр, бірден соны көріп отыр. Бізде сіздерді сараптап осы төртінші айналымға келіп отырмыз, Тұңғышбайға екеуміз. Кәдімгі осы әндеріңіз аяғына дейін піспегенін, дуэт бола алмағанын. Мен бірден айта кетейінші, кешірім сұраймын. Құрметті ағалар, әпкелер, мен сіздердің ойларыңызбен шын жүрек толықтай қосыламын. Бірақ бір нәрсені ескерейікші, айым әнші емес. Кішкентай жасы 19-дағы, сахнада жүрген бағанағы 30-дағы, 10 жыл, 19-20 жыл жүрген адам емес. Сондықтан кішкене осы да бүйтіп сағын сындырмауға отырсақшы. Өйткені мен жұмыс істеп жатырмын, сіздер сағын сындырып қойып отырсыздар да. Сондықтан да менің ойымша оны керек жоқ. Кешіріңіздер, біз бұл жерде былай істейікші, біз де қолдап отырмыз. Біз бұл екі жанға жау емеспіз. Жақсы болсын, өссін деп айтып отырмыз. 19 жас деген кішкентай бала емес. 19 жасар қанша жас аналар жүр, бала тәрбиелеп. Сондықтан сахнаны сүйу керек, құрметтеу керек, қасиетті сахнаны бұзбау керек. Рахмет сіздерге. Осы айтыстан басқа жанрға, осы жерге жобаға шақырғанда келгенімде, осы өзімді басқа қырынан ашу болған негізі. Сондықтан ақылдарыңызға, кеңестеріңізге шын жүректен рахмет. Енді міндет түрде айым сіздерді келесі кезеңді таңғалдырады, айтқан ақыл кеңестеріңізді орындайды. Солай емес пе, айым? Міндет түрде. Шарайсың, жарай. Ал Тұрар тәлімгер ретінде барынша өз көмегін көрсетеді. Оған сөз жоқ. Бұл егізілеміз әрине кезең сайын қиындай түседі, қиындай түседі, қиындай түседі. Оған үйрену керек. Ендеше сіздердің ыстықластарыңызды көрсетіп, жұлдызды жұмызды шығарып салайық. Тұрар адыры Сайым Асылбекқызы. Жақсы қолдау болды, музыкалық жағынан. Жаңа байқасаңыздар, мен былай неткенде ритмді маған көрсеттік та былай. Барынша көмектесті, да, сахнада? Барынша қолдау болды, енді бұл жерде Тұрарға бір айыптауға келмейді деп ойлаймын. Бесінші жұп бүгінгі күнге барын салып дайындалып деп сенейік. Қауіпті аймақтың қорқынышын алғашқы болып сезген жұптың бүгінгі дайындығы қалай екен, шабытты қайдан алды екен, көрейік. Сәбит Мырзаның қандай батырлық жасағанын білеміз. Енді біздің қазір мүмкін істеп жатқанымыз ол тырнақтың ұшына да тұратын бір дүние емес шығар, бірақ дегенмен де біз өз иммунитетімізді бүгінгі Сәкеңмен жұбына береміз әрине. Гүлнар Сейілбаева өздерінің эксклюзив иммунитеттерін Сәбет Шонтақбаев пен Альбина Шардароваға сыйлады. Барлығыңызға көп рахмет айтқым келеді. Сіздердің әрбір қолдауларыңыз бізге үлкен мотивация. Жігерліктің арқасында сондай шабыт беріп тұрған кезде қайдан тоқтайсың? Елдің үмітін ақтауға тырысамын. Төртінші тақырыпта шығыс әндері деген енді. Шығыс әндері деген кезде хоп деп билеп тұру керек. Анандай билер елесейді. Осы жолғы тақырып шығыс әндері деген кезде менің ойыма бірден шығыс арулары елестеді. Өздерінің биязылығымен, нәзіктігімен, кішкене болса да тәрбиелігімен, биге икемдерінің барлығымен елестеді. Халыққа танымал өте хит әндерінің бірі. Бұл жалғыз Қазақстанда емес, шетелге де бар, клип түсіргендері бар. Біз орындағанда сахнада отырған кісілерді билеп те кету мүмкін. Әнімізді жүрекпен айтып, биімізбен де жеткізе жатармыз. Енді өздеріңіз қазір оны эфирден көре жатарсыздар. Бірінші, екінші, үшінші эфирлерде бізде әндеріміз шамалы баяндау болды. Төртінші эфир енді бір шоу болайын деп тұр. Қолдау білдіріңіздер.
Бүгін олар үшін нағыз сынақ күні. Эксклюзивті иммунитетті ақтау керек. Сәттілік тілейміз. Сахнада Альбина Шардарова және Сәбит Шолтақпаев. Әрбір сөзің жүрегімде жатталған, менің әппақ сағыншым сақталған, көздеріңде сенің. Жаным менің, кел, сағынышым келші, кел, кел, сезіміңе сенші, кел, кел, махаббатың маған, жылы лебін берші. Тау, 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 таудан асып өтсем, тау, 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 асып саған жетсем, тау, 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 тау сағымы болып, бір өзіңді мен өтсем. Бақты табайық, ақ сезімге адалдықпен қарайық, мандарға қол ұстасып барайық, екеуміз бірге. Тау, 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 таудан асып өтсем, тау, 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 асып саған жетсем, тау, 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 тау самалы болып, бір өзіңді мен өтсем. Сәбит Шолтақпаев, Альбина Шардарова! Ал, Жұбаныш мырза, бұл жұп туралы не дейсіз? Альбинаның дауысының дірілдегенінен өзім зорға мінерде. Қиналып кеттім үшін айдайшы, мына жылда тұрып. Ойпырмай, мына ән тезірек бітсе екен деп. Сәбит бауырымыз әрине, ол бұл сахнада жүрген, әннің төңірегінде жүрген адам емес. Бірақ дауысы дірілдемейді. Бір қойып жатса, ренжіп жүрмеңіздер айтамын. Енді Альбинаң жұмыс атқарды. Енді мен бұл жерде кәсіби әнші емеспін ғой, шамалы. Сен кәсіби құтқарушы. Мені тәрбиелеу шамалы қиын болады. Рахмет, Сәбит. Ал жалғастырайық. Жұбаныш мырза, көп рахмет пікіріңізге. Мен енді жасым үлкенде болған деген өмірде көрген тәжірибеміз мол болғандықтан, дірілдеген дауысқа керісінше мен қуанып отырмын. Бұл дірілдеген ивалық, тәрбиелік, сондықтан дірілді дұрыс қабылдау керек. Осылай болғаны жақсы деп ойлаймын. Қыздар естеріңде болсын. Рахмет, аға, негізімен сахнаға шыққанда шынымен қатты қобалжып жүрмін. Өйткені мен жасамаған образдар, біріншіден өнерге қатысы жоқ адаммен бірінші дуэт айтып жатырмын деген сияқты. Сосын кейін андай қысқа көйлек киіп шықпағам. Ойымда неше түрлі ойлар тұр. Тәрбиеңнен айналайын, ол сахнада осындай әдемілік, тәрбиелік керек. Ал енді батырымыз күннен күн өсіп келе жатыр. Кәдімгідей сахнада емін еркін тұр. 99-шы этажға шыққандай жүрегі дір етпейді. Кәдімгі не болса да құтқарайын деп тұр. Меніңше анау иммунитет алған бұларға пайда болған, бұл жолы көтерілген, маған ұнады. Рахмет. Рахмет. Рахмет, аға, көп-көп. Рахмет. Әрине, енді көп деген басқа жұптармен салыстырғанда әлі де жұмыстарыңыз аз емес. Мен де жалпы келген кезде Сәбит, енді сізге түсіністікпен қарауға тырысам, бірақ та мына жоба барысында мына жұптар кәдімгі жұмыс жасап, өзгеріп, қазір сайыс қызуда. Сондықтан да әрине бұл жерде бәсекелес үлкен болып тұр. Жұптардың көбісі өте мықты. Нөмерлері де мықты, сондықтан бұл жерде ешқандай толқу, қобалжу болмау керек. Бұл жерде кәдімгідей қазір осы жүзден жүйрік, мыңнан тұлпар
болып, өздеріңіздің кәдімгі жасаған еңбектеріңізді алып шығуларыңыз керексіздер. Сондықтан да енді көре жатармыз тағы да жұптарды. Рахмет. Рахмет пікіріңізге. Ал, егізілеміз, расымен де біздің қатысушыларымыз сан қырынан көрсетіп жатыр, ашып жатыр. Қонақ бөлмеге барып, ішіңіздегі шерді шығарып алсаңыз, тарқатып алсаңыз болады, Сәбет. Көп рахмет. Амина Шардарова, Сәбет Жолтақпаев. Ұлттық арнада егізілеміз төртінші кезең. Шығыс әндерін шырқап жатырмыз және біз бел ортасындамыз. Алтыншы жұп, қай жағынан қарасаңда мығым жұп. Тіпті жер қозғалса да қозғалмайтын салмақты жұп дерем. Дайындықтар қалай екен? Армысыздар, қазақ елі. Ассалому алейкум, құрметті ұлттық арна көрермендері. Біз сіздермен біргеміз. Төбемнің көкке бір елі жетпей қалған деңгейге жеткізген эмоция сыйлаған сәтім осы арманның орындалған. Ол әке шешемді қолыма алып келдім Астана қаласына, көшіріп, үйлерін алып бердім, студент кезіңізде қарның ашып. Көшеде жайылдатып келе жатқан кезде 100 теңгеге автобусқа жол ақысын төлегенге қимай, қоюдан жайы барып 100 теңгеге нан алайын деп жүрген кезде сол кезде сағынамыз ғой, жігіт біз бозып аламыз ол кезде. Ой, шіркін, қазір мамамның әлем ыстық тамағы болса екен, кештің жанында отырып алып сол ыстық шай ішсе ме екен деп арман деп жүрген кездер ғой. Сол кездерден бастап пайда болған қиялдар болатын, содан ол арманға айналды. Кейін ойында 30-ға таяған шағымызда ол мақсат болып қойылды. Қазір осы күнде болған бір оқиғаға айналды да. Енді менің ата-анам қазіргі кезде Димаш ағамыздың ата-анасы Қанат пен Света аға әпкелеріміздей сахнада жүрулеріне болатын еді. Бірақ та сіздердің өнерде өз орнымызды тапқанымызды, толықтай тұлға болып өсуімізді ол кісілер қалады. Сондықтан да өздерінің бар тапқан таянғандарын біздің жолымызға, біздің өмірімізге инвестиция ретінде құйып, өздерінің армандарынан бас тартып, біздің арманға бар күштерін салды. Енді міне біздің кезек, әрбір жүрген байқауларымызда ең алғашқы сезінетін жауапкершілік сол ата-анамның алдында. Біз енді қазір құралай екеміз шамамыз келгенше жақсылап әнді орындап, ең үздік деген бағаларымызды алып, 5-ші айналымға дайындалғымыз келіп жатыр. Сондықтан бізге сәттілік тілеп қойыңыздар, құрметті достар. Осындай керемет көңіл күйде сіздерге керемет көңіл күйдегі әнді сыйлайтын боламыз. Шығыс сарынын жүректерге жеткізетін екеуінің де дарыны бар. Қарсы алыңыздар. Қобыланды Болат және Құралай Мейрамбек. Shadow staying close to the light. Suddenly you stand beside me and I see a million burning stars. Oh, you are all in my mind, all in my heart, and I can hear you call my name on the mountain high. All in my mind, all in my dreams, I wanna hold you close to me, always all the time. I can take it to you. In your eyes, hands are pretty than true. Finally.
Қобыланды болады, Құралай Мейрамбе. Неліген қойылы, неліген орында ұмылы шіркен. Тұңғышбай мырза. Өте әдемі, жақсы, ерекше түбімізден шықтыңдар. Одан лаш алғаларынан түстіңдер. Жалпы өнер үшін аянба еңбек етіп атсыңдар. Үлкен рахмет, жақсы. Рахмет, аға. Рахмет, түкіріңізге. Жұбаныш мырза. Күшті, күшті. Құралай, мына жерге кеп, Толқын Қалиқызының алдында билеген кезде, ойпырмай не ары қарай не болар екен деп тұрым, дұрыс құлады ары қарай. Қызық шешімдер, өте жақсы. Тәлімдеріңіз таусылмасын. Рахмет, түкіріңізге. Ал, Толқын ханым. Әсерлі қойылым болды мен үшін. Енді Қобыланды өзі актерлік шеберлігіменен қалай бізді танысы, бүгін мені әнші ретінде қуантып отыр. Рахмет. Керемет, рахмет. Көп рахмет. Расымен де қымбатты көрермен, байқадыңыздар, негізіле біз біздің қатысушыларымызды басқа қырларынан көрсетіп жатыр, сіздерді таң қалдырып жатыр шығарылымыз сайын. Міне соның дәлелі. Қобыланды Болат, Құралай Мейрамбек, қошеметтеріңіз. Рахмет. Шынымды айтсам бар ғой, мен Құралай үшін қатты уайымдап отырдым мына жақта. Рахмет. Құралай, қорыққан жоқсың ба? Осы кезеңде менде қорқыныш болды, толқыныс болды, сондықтан да әлі шыға алмай тұрмын. Бірнеше рет үйрендім. Мен өзім түсінбей қалдым, сен айтып отырсың мына жерде. Қанап атқан сияқты болды бір кезде. Мен үшін де алғаш рет осындай трюктар жасау. Иә, осы егіз лебі жобасындағы біздің көрермендер үшін де бұл ерекше шоу болды. Сондықтан қымбатты көрермендер, Қобыланды Болат және Құралай Мейрамбектің әлі алда талай трюктарды көрсететініне сенемін. Үйде қайталамаңыздар. Қайталамаңыздар деп ескертіп жатырмын. Дайнектен секірдің өзі. Бізде бірге болыңыздар. Егізілеміз нағыз драмаға толы шоу деп бекер айтпаймыз. Алғашқы кезеңдерде даусыз мықты болған жұптар орта жолда болдырып қалады. Және керісінше бастапқыда қазылар алқасының жүрегін жібітпегендер кейін ең жоғары ұпайларға ие болып жатыр. Оған дәлел келесі жұп. Ассалаумалейкум, қазақ елі. Бұл әнді таңдауымыздың себебі бір сондай. Бала кезде еске түсірек деген, ностальгия болсын деген. Бала кезге келсек, базарда, Ақтөбеде күріш саттым. Одан ұялмаймын, себебі еңбек, ақша табу, домбыраны қойып кетем дегенде бір ойлар болды. Есімде бар. Әкеміздің өзіміздің мал шаруашылығы болатын, албағатымыз. Жаз келген кезде тазалау керек болады ғой. 3 айдық жазғы каникулға шығамыз ғой. Бір айы сол тауға кететін ғана тезекті оюмен. Түстен кейін сосын малға шығасың. Негізі керемет кезеңдер болды ғой. Ай, деп тұра бер. Суфлер, суфлер көтересіз. Қазбекке бір қатты риза болатыным, көкірек соқпайды. Бағынат, бір-біріңізге қолдау білдіру арқылы дәл осы жобадамыз десем де болады. Әр кезең сайын өзін ашу арқылы мені таңғалдыруда. Негізілеміз. Құты кәсіби әншім, өте керемет талантты. Ақтотын бұл жобада басын асқа қаратқым келмейді. Мен жағына не керек бәрін істеймін. Бірге биік шыңдарға көтерілгіміз деп тұр. Және ол биік шың, біз үшін финал. Өткен кезеңдегі ең жоғары ұпайлар оларды қалай шабыттандырды екен көрейік. Сахнада Ақтоты Болышева және Қазбек Сағын. Thank you.
жүру кезең. Үлкенге кішенге мол болсын берем. Мұлайма үрбейбі, мұлайма үрбейбі, мұлайма үрбейбі, мұлайма үрбейбі. Сағаттар сырғейді, минуттар жылжейді, жастың шағы өтеді, мұлайма үрбейбі. Сағаттар сырғейді, минуттар жылжейді, жастың шағы өтеді, мұлайма үрбейбі. Заямаңыздар, Қазбек Сағын Ақтоты болушыға! Құрметті қазылар алғасы, өткен шығарылымда бимен, әнмен таңғалдырып жоғары ұпайға ие болған еді. Бұл жолы қалай, көңіліңізден шықты ма, Тұңғышбай Мырза? Рас, өткен жолы бәрімізді шалқамыздан түсірген, өздері де шалқасынан түсіп. Мынау айналайын, Қазбек деген жігіт өзі боксерлығынан көрі бишілікке қарай құмарып кеткен, рингтесен билеп жүріп отырсың ғой, деймі? Әнді жақсы көремін. Өте жақсы, әдемі, әдемі. Мына ең бастысы мына әннің мазмұнына, оның уақиғасына еніп, мына сахнадағы жаңағы біздің декорациямызда әдемі. Базарға келген үрбейбінің көңілін тауып, ана жәшіктердің бәрін беріп жүруге дайын екендігіңді көрінді. Өте жақсы. Маған ұнады. Жалпы бұл екеуі күннен күнге ерекшелен таңғалдырып келе жатыр. Рахмет, рахмет пікіріңізге. Толқын ханым? Маған да ұнап отыр. Шынымен де Тұңғышбай ағам айтып отыр ғой, Қазыбекті тура. Басқа қырынан өзгеше өзіне сондай бір актерлық шеберлікті өткен адам құсап, кәдімгідей осы жерде өте жақсы күшті өнер көрсетіп жатыр. Қазыбек, сіздердің синтездеріңіз, бір-бірлеріңізді сезінгендеріңіз, бір-бірлерінің тілін тапқандарыңыз қазір осы төртінші айналымға келген кезде кәдімгі білініп жатыр. Бұл да үлкен өсім. Негізі осы жобаның ең бірінші талабы өсу, өсіру, өз-өзін жан-жақтан көрсету. Бүгін кәдімгідей бір отбасының баласындай әбден бару басып кеткен, тіл табысқан, сондай жақсы жұп боп көрініп тұрсыздар. Жақсы, рахмет. Рахмет пікіріңізге. Жұбаныш Мырза, сіз не дейсіз? Өте жарасымды, сахнадағы қозғалысы, қылығы бір-біріне жарасып тұр. Керемет ән. Бұл үрбейбі деген Әлібек Мейірбеков деген марқұм оңтүстіктің оңтүстігі Жетісай деген қалада шыққан ән. Әлібек ағаның жан жары үрбейбі деген апамыз. Бұл әнді Өтегеннің екі қарындасы Рахия мен Рәзия деген қыздар айтып шыққан. Сол Рәзия мен Рахиядан басқа ешкім айта алмады бұл әнді. Бірақ үш дүркін әлем чемпионына қарап, сен айта алмадың деп айтайын десем, қорқып отырмын ғой. Сондықтан ең бастысы өте жақсы көңіл күй сыйладыңыздар. Мені мысалға сонау 90-шы жылдардың басына апардыңыздар. Рахмет. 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 Сізге рахмет пікірлеріңізге. Құрметті қазылар алқасы. Ал енді бағасы қалай болады екен, өткендегідей ме, әлде басқаша ма, оны бағдарыма соңында білеміз. Қазыбек Сағын Ақтоты болушыға құны көлеге шығарып салайық. Сағаттар сырғиды, минуттар жылжиды, жастың шағы
келесі жұпты көрермен жеп-жеңіл жұп деп атап кеткен. Жо-жоқ, олардың абыройы аз деген сөз емес. Керісінше, бір-бірін ерекше қолдау арқылы қандай қиын болса да тігісін жатқызып жүрген шеберлігін бағалау. Бүгінгі көңіл-күйлер қалай екен? Ассаламу алейкум, құрметті егізілеріміздің тұрақты сүйікті көрермендері. Осымен мінекей бір айдай болып қалды. Қазмедия өзіміздің екінші үйіміздей болды. Охранадан бастап Қазмедияда жұмыс істейтін кісілердің бәрі бізді таниды. Сондықтан қуана-қуана келеміз. Қазір мүмкіндігінше жақсылық көп жасай беруге үлгеріп қалатын уақыт деп өзім түсінемін. Сондықтан мен әр эфирді осылай пайдалануға ниет қойдым. Бір қуанатыным, мысалға менің Ренат досым жазып берген жаңа «Жылама жаным» әні адамға серпін береді. Енді қара, мен комментарий көп оқимын да, содан шабыт аламын. Мысалға бір комментарий жазылыпты, қайтыс болған жолдасы, біздің сүйікті әніміз дейді, дейді осы. Сосын мен депрессияға түстім дейді. Менде мына өмір дейді, мына қызыл жасыл реңктен айырылдым дейді, мен сұр болып қалды дейтін әлемінше. Сонда бір күні осы әнді қайта тыңдадым. Тыңдадым, ұзақ тыңдадым, қайта-қайта қосып қойдым. Жұбандым дейді осы әнменен, мына сөздеріне деп со қайырмасын жазыпты. Сосын қайтып менің өмірге келуіме себеп болған ән дейді. Енді не бізді қозғайды да, ән жазуға, халыққа, ән арнауға осы нәрселер ғой. Жалпы мен үлкен медициналық ақпараттық порталдың негізін салушы болғасын, мен көптеген дәрігерлер танимын, жақсы мамандар танимын. Күнделікте маған оннан аса деп айтайын, кей кезде 10 минут сайын болса да WhatsApp-қа қаншама халық жазады. Әр қайсы неше түрлі денсаулық жағынан қиыншылықтарға түсіп кетеді. Сол кезде мүмкіншілігім арқасында нақты дәрігерлерге жіберіп, өз мамандарына көмектесіп отырам. Сондықтан мен өз жасап жүрген тіршілігіме үлкен құрметпен қараймын. Менің ойымша, бұл әлемге әр адам осындай көмек жасасам екен, қандай пайдам тиеді деген миссиямен келген жөн деп ойлаймын. Айнұр ханым, түк те қысылмаңыз, түк қысылмаңызшы, еркін, еркін. Қадылбек, ну, шығысан айту деген, бұл не сөз, деп айту керек, оны қалай айтам? Енді Айнұр ханым былай қой ол. Мысалға, шығыс өзіңіз медицинада. Шығыс медицинасымен адамның тәнін емдейсіз ғой. Ал шығыс әуенімен адамның жаны емделеді, солай ғой. Міне, бұл логика жағынан келіп тұр, көрдіңіз ба? Да. Сондықтан жанын емдейміз бұйыртса. Мен үшін шыны керек бұл тағдырдың сынағы болды. Қорқып түнде ұйықтап жатсам, түсімде сол тәжік әнін тәжік тілінде айтып жатырмын ғой. Әр сөзін жаттап алып, сонымен айттым, тырысамыз. Не болса да осы әнді жақсылап орындауға бар мүмкіндігімізді саламыз. Шоудың көрігіне шоқ тастап, қыздыруға дайын тұр. Қарсы алыңыздар. Ғаділбек Жанай және Айнұр Сламбек қызы. Чоки чоки бароны бахур чиринас дарим дорам туро шуд бе дор дар дили гами диринам аз нози лаласо шуд бе дор дар дили гами диринам
моро. Ғарбек Жанай, Айнұр Самбек қызы, қошеметтеріңіз. Оу, бәдеге, көңіліңізге қатталып қойған секілдісіз. Келіңіз ортаға, пікір тыңдайық. Эх, ғатын, ғатын. Бұл біздің жастық шағымыз ғой, жас өспірім, балаң шағымызда шыққан әндер өте бір басқаша әсер қалдырады. Тыңдаған кезде жүрегіңе сразу ондыққа тиетін музыкалар да бұл. Оны біздің ғатын айтып тұрса. Вообще, Ғаділбек, саған осындайдан айту керек негізі. Шынымен маған келе деген осы негізі. Негізі керемет дей, мынау сен анау мына дауысыңның бояуына да керемет жарасып тұр. Оның үстіне біздің BNDA. Браво. Супер. Шынымен бір қошемет. Бірінші ноталар кеткеннен бастап, шынымен де адам баурап алатын музыка. Ғаділ, мен саған 12 қоймасам да примерно 10.5 қоямын десеңші. 13 қойып жіберу мүмкін. Рахмет, мен шындайдан осы жерде қосып кетейін Жұбаныш аға. Осындай сөз есту ағадан өнердегі. Біз енді шында да осы ағаларды тыңдап, осы ағаларды үлгі қылып өскен ұрпақпыз. Сондықтан мен үшін үлкен бір қуаныш деп айтайыншы жүректегі. Рахмет. Келсем. Мен сені жақсы көремін ғой. Айнұрхан, сізге де сәттілік. Рахмет, рахмет. Қолдан келгенше қарым жүрегіңізбен айтып тұрғаныңызды сезіп тұрмыз. Туф, мынау жүрек түспеді ғой Жұбаныш, қарасайшы. 13 деген баға қоймасаң енді болмайды, кетпейсің осы жерден. 13 бар ма? Чаки-чаки бара, не бара. Чаки-чаки бара, не бара. Чаки-чаки бара, не баха. Чаки-чаки бара, не баха. Чаки-чаки баран и бахар, чаки-чаки баран и бахар. Айде! Жұбаныш мырза, баранкин 12-ден төмен қоя алмайсыз. 13-де батырмын, 13-де батырмын. Рахмет көп-көп пікіріңізге. Толғы ханым. Енді мен осы жобаға үлкен рахметімді айтқым бе отыр. Осы жобаны ойдан шығарған, осы жобаны іске асырған, өте профессионалдық деңгейде жұмыс істейтін үлкен ұжымға үлкен-үлкен алғыс. Мына қойылым, мына костюмдері, бүгінгі мынау музыка. Иә, сіздердің өсіп келе жатқан осы жобада керемет нық қадам жасап жатқандарыңызға мен өте қуанып отырмын. Өнерді армандап жүрген, әнді армандап жүрген біздің дәрігер Айнұр ханым үлкен сахнада бүгін кәдімгі репертуар жинап, мен ойлаймын енді болашақта Айнұр ханыммен біздің Ғаділбекпен бірге суперстар деген бізде енді сондай бір жобалар болады ғой. Гонорарлары өсіп, кәдімгідей сондай концерттерге шығатындай жағдайға келетін сияқты. Бара-бара өсе-өсе. Ең бастысы шынайы осы өнерге берілген жандар қашанда өседі. Өте жақсы әдемі өнермен бізді таң қалдырыңыздар, жалықпаңыздар. Көп рахмет сізге. Рахмет, толқыған пікіріңізге. Құшпай Мұрзам, әдемілеп қорытылап жеріңіз, сол сіздерге алғыс айтамын. Ой, енді мынау оң жағынан Жұбаныш, сол жағынан Толқын ханым екеуі екі жақтап көмкеріп тастағанда мен ортадан осы бадар сөз айтуға қорқып отырмын. Өйткені
маған ұнады. Енді бұл шығыстың әсіресе фарсы тіліндегі әндер, бұлардың әуендері, тілдері өте жұмбақ. Жалпы но фарсы тілінің өз грамматикасы қиын. Бұларда бастауыш, баяндауыш болмайды екен. Сондықтан осыны ұғынып, түйсініп, жандарыңа сіңіріп айтқандарың үлкен ерлік енді. Енді шынында Ғаділбек жүрекпен айтты, көрініп тұр. Айнұр ханым енді сондай бір нәзіктікпенен үйлесімдік көрсетіп тұрды. Жаңағы фарсы тіліндегі, фарсының әуендеріндегі, жаңағы иірімдерге, мына музыканттар айтады, не дейді әлгі? Минимизм, сондайға қиын. Сондайға фальцетті айту керек, онда біліп қойдым. Қазақша болып тұр енді, бірақ сондықтан енді дегенмен, сондықтан мен жақсы қабылдадым. Өйткені еңбектеріңе өте ризамын. Өнерді сүйгендеріңе, әнді сүйгендеріңе құлдық. Рахмет. Көп рахмет, құрметті төрешілер. Енді мақтап-мақтап бір-бір-бір болып тұрмасын соңында. Бұл кісілер алдында соны көргеннен кейін айтып жатыр. Ғаділбек жағай, Айнұр Сұлайбек қызы қошеметтерін шығарып салайық. Чаки-чаки бара, не бара. Чаки-чаки бара, не бара. Чаки-чаки бара, не бара. Ұлттық арнаның театрал көрермені асыға күтетін жұптың кезегі келді. Опера театры мен драма театрының жұлдыздары дайындық кестесін қалай келістіріп жүр екен. Кешігенші, бермегенші қолда ашса, бір сөз айтап көңіліңе ұнаса. Дариға мені қинады. Опера айтқызды, үшіншісінде жарайды, құдаша кетті, енді бұл жол мен оның кішкейін, сәлде болса қиналым келіп отыр. Тез-тез айту керек қой. Тілі таза, дефект жоқ. Енді сәл-пәл артикуляцияны кішкене бітіп жылжытып, ритмға тез-тез салып жіберетіндей болса, ол да кішкене актер болып көрсін да. Әннің өзі түп нұсқасы жігіттің қызға деген өкпесі, сол айтылады. Біз енді кішкене бұны қалжыңға айналдырғымыз келді де, фобияға келдік. Ал сырмаға. Бұл шоудағы ең театралдық жоппыз. Сахнадан қорқпаймыз ғой. Бұнымен келісуге болады. Біз сахнадан қорқпаймыз. Біз сахнадан қорқпаймыз. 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 Мен өмірімде ең басты қорқынышым ол суға батып кету. Себебі бала кезімде мен үш рет суға батып кете жаздадым. Мен үшін өте қорқынышты болған. Сол үшін қазір мен тек қана бассейнге түсем. Клаустрофобиям бар. Питманды кеңістікте қалып қалсам, ауа жетпей қалады. Неге бұл пайда болған білмеймін ол неліктен екенін. Сонда фобиясы бар адамды ойнап беру керек болса, онда ол фильмді өте ұзақ түсіреміз. Бір сөзді айтып қайтан шығып кет, деп қайтадан кіру керек болады. Құрым саған, мен қасыпырым саған құшып. Аға, сұрмаға. Дарим, не мұнау? Бұл ара біздің номеріміз үшін ғой. Немнеге? Өткені біз фобиямызды жеңеміз. Қолым неге дірілдеп тұр? Фобиям жеңеміз. Қолқым жүрмін ба? Іштеңе жоқ. Фобиямыз жеңеміз. Фобиямыз жеңеміз. Иә. Ішкене, аналасын ба? Біз фобиямыз жеңеміз. Негізі қиын болайын деп тұр. Ойнау керек. Осы жолы мені мүлдем басқа қырымнан танисыздар. Нағыз эмоционалды, экспрессивті шоу болатына сенімдімін. Болжам сондай. Қарсы алыңыздар. Дариға Мұсаева және Сырым Қашқабаев. Келесі, кіре беріңіз. Сен қорқақсың.
қашып болдым, өзің келмей тасып тұрдым, саған құшақ ашып тұрдым, сен келмедің неге? Құндылым, мен көрмедім құшағыңда, тербелмедің жүрегіңнің түрбермедің неге? Құндылым, құрмын, саған қарамай, әйтші сен соншама кімсің? Қашып болдым, өзің өр алмайсың ба? Келмейсің бе, сен сертімде, сен бермейсің бе, сен есің бе, сен бесің бе, маған енді бәрі? Жүрек жылап қала берді, жалынбаймын саған, енді тағыда ем бәрі бәрі. Қызығы түрсің, келем деймесің, бәрін жақталауым бәрісің. Сағынысың өлесің бе, енді не дейсің? Сен қорқақсың, кел алмайсың, келе алмаса. Неге алмайсың, қорқақ болмаса, сүймей қалмаса. Сен жанында менің мәңгі болмайсың ба? Айтамын қорқақ болмасам, сүймей қалмасам, мен жанымда сенің мәңгі болмаймын. Сонша жалындырдың, келмей кеттің, сағындырдың, сонда жаның саған күбін айтшы. Ұялап жүрмін саған қарауға, айтшы сен сонша ма кімсің? Қиын маған да. Келмейсің бе, сен сөртімді бермейсің бе, сенесің бе, сенбейсің бе, маған еді бәрі. Жүрек жылап қала берді, жалынбаймын саған, елі тағы дайты, маған еді бәрі. Қызығып жүрсің, келем деймейсің, бәрім жан қалауын білсің. Жанында менің мәңгі болмайсың ба? Сен қорқақсың, келе алмайсың, келе алмасам. Неге алмайсың, қорқақ болмасам, сүймей қалмасам. Сен жанында менің мәңгі болмайсың ба? Ал қорқақпын, көре алмаймын, түйе алмаған соң айтамын. Қорқақ болмасам, сүймей қалмасам. Мен жанымда сенің мәңгі болмаймын ба? Мен жанымда сенің мәңгі болмаймын ба? Жарайсың. Келесі? Саламатсыз ба? Бола ма? Саламатсыз ба? Келесі. Келесі менен. Сырым Қашқабаев Дарья Мұсаева! Браво! Сырым мырза, әлі қорқып тұрған сияқты. Тамаша, тамаша, рахмет, деген қойылым бұл. Ал, Тұңғышбай мырза. Маған әрине ұнайды, екеуді актер мен актриса сияқты керемет сахнада еркін сезінді. Бұлар тіпті ән айтып тұрмыз деп ойлаған жоқ. Уақиғаны ойнап, өмірді ойнағандай болды. Маған сол ұнады. Енді музыка әнші жағынан мынаяқта отырған мықтылар айта берер. Маған сахнадағы үйлесімділігі, сонан сенімі, шынайылығы ұнады. Рахмет. Рахмет, пікіріңізге мың алғыс. Толқы ханым, бір ерекше ләзат алған секілдісі. Иә, өте оригинал шешім болды бұл. Енді бұл жерде Дариға кәдімгідей өзінің күшті бір образға кіріп кетіп, әнжеде дауысын көрсетпей, тура речитатив сияқты, рэп оқығандай сияқты болды. Өте сізге жарасады екен. Енді Сырым әрине күшті актерлік шеберлігіменен алып тындырды. Мен сол уколды басынан бастап күтіп едім. Неге осы Сырым Дариғадан қорқат, жай ғана тыңдауға ғана келді ғой бұл дәрігер десем. Сөйтсем ең соңында прививкасын жасаған кезде кәдімгі өзіне қартып алды ғой бұл жігітті енді. Әзіл қалжыңға толы номер болды, көңілімнен шықты. Рахмет. Көп рахмет. Рахмет. Ең бастысы осы жоба кешке қарай отбасымен отырып, шай ішіп отырып көріп, жақсы көңіл сыйлау керек. Мақсаты сол. Енді жаңағы Сырымның сөзін ұмытып қалғанда дейін жарасып тұрды. Кәдімгі. Сондықтан бұл жерде енді бір қатты бір сынайтын нәрсе емес. Өте жақсы көңіл сыйладыңыздар, сыйлай алдыңыздар. Рахмет сізге. Рахмет пікіріңізге. Енді Сырым мырза қорыққаннан сөзін ұмытып қалды ғой мына жерде. Рахмет. Мынандай дәрігердің ғой. Сырым Қашқабаев, Дарья Мұсаева, қошеметтеріңіз, шығарсайық.
Біздің келесі жұпқа қазылар алқасы алғашқы кезеңнен ақ жоғары деңгей қойып қойды. Кезең сайын сол деңгейге ұмтылыңдар, таң қалдырыңдар дейді. Тапсырма орындалды деп сенеміз. Қалай болғанын көрейік. Қайырлы кеш, қалайсыздар, құрметті ұлттық арнаның көрермендері. Бүгін егізіле біздің 4-ші аптасы. Әнел, тастас телефон, дайындалайықшы келесі тақырыпқа. Не айтамыз, мен білмеймін іштеңе ол. Шығыс әндерін таңдау керек қой. Жаттай аласың ғой, түркше таңдасақ. Жаттайым? Жоқ, жаттайым. Күштен таңдап берсем болды. Жақсы, көрек қыз. Тез-тез айтатын жерлер бар, сол жерлерін. Салам, микрофон. Әнел, күлет, білет өзі қазерін айтпағанын айтпағанын өзі. Алда жүрем кейде өзім. Дейді маған қарайып беті, айтайыр берді. Өткен мен ана бұзғын келмейді да тілін, ол таза айтып тұр ойын деген. Жетелдің әндерін тұндайым, бірақ сөз тіл дегенге қатты жоқпын, мойындау керек. Wanna fan and go on a girl деген сияқты ол примерно. Шығыс музыкасы маған өзіме өте қатты ұнайды. Құрам бойынша ол өте күрделі, терең және жүрекке жетіп, рухани байытатын музыка деп білемін өзім. Осы бағдарламада Макси екен. Маған жауыма салғандай. Жоқ, жапқан жоқ, сындығымды айтып отырмын. Кеттік ау. Турецкий ән айтайын деп отырмыз. Сіздер бізді қолдасаңыздар, біздер шаршамаймыз. Ең жас топтардың біріміз. Үлкен кісілерді озу бізге оңай дейді. Олар жарты жылда ентігіп қалады дейді. Оны айтам, әзіл деп отырмын. Қазір орындайын деп отқан әніміз ешкімді бей жай қалдырмай, көңіл күйін көтеріп билетет деген сенімдемін. Қазылар алқасының талабын орындап, жүрегін жұмсартуға 4-ші талпыныс. Қарсы алыңыздар. Еркеш Хасен және Жанель Серғазина. Hayırlı olmaz.
Қуаныш Хасенжан, Әлсер Ғазина! Қошеметтеріңіз! Ай, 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 джентльмен, нағыз. Толқы ханым, мұрасы менде бұл жұпқа бұр өтте жоғары талап қойас. Бұл барынша тұрысты мен ойымша. Көңіліңізден шықты ма бүгін? Я, өткен аптада осы жұпқа я мен талай өзімнің оймен бөлістім. Сын деп айтпай қояйын, өткені бұл жерде енді бір кеңес, бір ақыл, жанашыр ретінде, я, сондықтан да бәрілгін дұрыстап қабылдап, жақсы жұмыс деп келгендеріңізге рахмет. Осы уақытқа дейін осы жұп на лирика бағытындағы әдемі әндерді айтты да кеп, кішкене мені жалықтырған. Енді бүгін мені қуантып отырған кәдімгі мына билеп жүріп, ән айтып жүргендеріңіз және де осы жерде кәдімгі тәлімгер ретінде Еркештің жұмысы көрініп тұр. Сондықтан Еркеш те бүгін бір ерекше, бір жаңа қырынан көрініп тұр. Жақсы деп айтам. Баға жоғары болады, бірден айтайын. Я, Еркеш. Еркеш деген біздің көз алдымызда өсіп жатқан бала ғой. Мен Еркешті жақсы көремін. Өте әні де, өзі де, жалпы болмысы дейді ғой, адамның мінезі, өз-өзін ұстауы, мысалы. Осы номер басқа номерлердің бәрінен күшті болды деп айтайын ба? Жоқ, өте-өте жақсы көңілден шығатындай болды. Тарқанға қарағанда сәл жақсы айттыңдар. Маған ұнады. Рахмет, рахмет, Жұбаныш мырза, көп-көп. Тұңғышбай мырза, ал қорытындылап жіберсеңіз. Бұл жолы екеуі де ерекше көрінді. Мынау Жанел деген қыз көрдіңіз бе, қандай сұлу. Сахна әдемілікті сүйеді, сахна сұлулықты сүйеді. Сахнада сұлу болып жүруді көрерменді соңынан еріту керек, еліту керек. Ол сендердің бойларыңда бар. Мен құттықтаймын. Рахмет көп-көп жоғары пікірлеріңізге. Ал енді бағасын бағдарлама соңында білеміз. Еркеш Хасен, Жанель Серғазина шығар. Солай қонақ бөлмеге. Еркеша, Еркеша. Қымбатты көрермендер, сіздер үшін ән салған Еркеш Хасен және Жанель Серғазина. Сіздердің орындауларыңыздағы ән әділқазылардың көңілінен шыққан сияқты. Қатты уайымдап едіңіз, Еркеш. Мен қатты уайымдадым, өйткені өткен бағдарламада бізге жаңа Толқын апайымыз айтты ғой. Және қауіпті аймақта болдыңыз, ғой. Қауіпті аймақта болды, қолында дәмін татып көрдік содан кейін. Содан кейін жаңа Толқын апай айтты ғой, сендер кәсіби енді бәріміз сол кісінің жұмыс атқаратын жерінен түлеп ұштық қой академиямызды. Содан кейін бізге қатты қараған солай шығарды, содан кейін дайындалдық, енді қолымыздан келген жасадық. Барынша Жұбаныш ағадан қорқып шықтық негізі, содан кейін ойладық. Күлгеннен кейін шамал үш деп тұр. Кезегін күтіп тұрған жұп қауіпті аймаққа аяқ басып көрді. Бұл қауіпті аймақ біздің жұлдыздарымызды жігерлендіре ме, әлде шабыттың беті қайтып қала ма? Көрейік. Конфуциядан бір кеңес сұраған кезде айтқан ғой, егер ол ұлт жеңіл арзан дүниені тыңдайтын болса, оның болашағы бұлыңғыр. Егер ол ұлт терең мәнді, мағыналы, парасатты, ойлы дүниені тыңдайтын болса, онда ол ұлттың болашағы жарқын деген. Біздің қазақтың әнінің, жырының, күйінің тұла бойында шығыс пен батыстың музыкалық мұрасында толық кездесетін, жиі кездесетін және негізі болып табылатын, өзегі болып табылатын дүниелердің барлығы бар. Маған ұнағаны бұл әннің енді ырғағы да, әуені де бар, құлаққа қонымды, көңілге жатады, сөзі мағыналы, жаттау оңай. Таняжан! Ерлан аға, менде уақыт жоқ қазір. Мен қызықты контент жүктеп қояйыншы. Уақыт жоқ емес, контентіңді қоя тұр.
біз деген керемет шоуға қатысып жатырмыз. Бұл маңызды, біз қалай да жеңіп шығуымыз керек, сол үшін дайындық керек, бізге кеттік. Біз бүгін Ерлан ағамызбен күшті өлең айтамыз. Мен бір қызық айтып берейін. Ерлан аға мені бірінші рет көрген кезде таң қалды, маған айтты. Шашын сары, көзін көк, нағыз Хюрем Султансың. Мен келістім, сен ханшайымсың. Мен оған да келістім. Сосын мен оян кеттім, не деген керемет түс. Құрметті біздің жанкүйерлеріміз, қазақ айтады ғой, жылы сөз жан семіртеді. Енді біз сіздердің қолдауларыңызға зәруміз. Сондықтан бізді қолдаңыздар, ал біз өз кезегімізде сіздердің үміттеріңізді ақтау үшін бар күш жігерімізді жұмсаймыз. Таняжан, мен мың бір түн ертегісіне қош келдіңіздер. Күніп тұр, қалай болып тұр екен. Ерлан аға, не істеп жатырсыз? Ой, мен Таняжан сенен қалсам ба? Мен де блогер болсам деп контентке рет келтіріп жатырмын ғой өзімше. Онда менде супер идея бар. Тәуекел түбі жел қайық, өтесің де кетесің деп тағы да бақ сынауға бел шешкен Таня Тұрлай мен Ерлан Ырысқали. Қарсы алыңыздар! Жүрегімді жаулаған, ақ қолымсың, әп көрсің, көңілімді баураған, құмарымсың, сыңарымсың, жүрегімді жаулаған. Ертегім өмірдің мекенсің, әлдегім мекенсің, ұлсылайсың, баған қосып тағылған. Әлдегім мекенсің, әлдегім мекенсің, қаншайымсың, қанса жүрек сағынған. Өмірдің мекенсің, әлдегім мекенсің, жолды зайын сылағын. Қошеметтеріңіз аман зор! Мынандай бір ерекше нөмірге Ерлан Ырысқали, Таня Тұрлай! Браво, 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 келіңіздер! Не деген қойылым болды мынау, шіркін! Ал,
өткен шығарылымға қатысты. А, қазақтың келіні тәне сәлем берді. Yeah. Ал, өткен шығарылыммен салыстырайық әдеттегідей. Тұңғышбай мырза, өзіңізден бастасақ. Қалай болды? Ұнады ма? Маған бұл жұп өте ұнайдылғы. Ерланның әнін жақсы көрем, ән айтатын жүрегіне құлдық етемін. Оның қасында енді Таня деген бір ерекше айналайын қазақтың келінін тауып алыпты. Тіпті оған сүйкімім артып. Әбден өзі сонша қазақша әдемі сөйлейтін, иба мен жаңа сәлем қылғанның өзі жүректі елдіретіп жібереді. Мені бұл екеуі ылғи да қуантады, таңғалдырады. Одан сайын жақсы көрдім. Рахмет. Көп рахмет, көп рахмет. Толқын ханым, Ерлан мырзаның тәлімгерлік жұмысын айтып өтіңіз. Қалай, көңілізден шыға ма? Тұңғышбайға, енді мен де осы жұпқа бірден көзім түсіп, екеуін де жақсы көріп кеттім, бірақ та өткен жолы төмен баға алып қойды ғой бұлар. Бәріміз мақтап-мақтап төмен баға қойды. Міне, басқалар мақтап кетті ғой. Жоқ, өткені бұлар кәдімгі құлақ түйіп, біздің айтқан сөзімізді кәдімгі тыңдап. Я, бүгін өте күшті керемет өнермен бізді тамсандыңдар. Бұл жерде ең бастысы мына қойылым керемет болды. Одан кейін дауыстарыңыздың үйлесімі болды. Ойын ойнау, образ жеткізу. Бұл жерде енді Ерланның бейіне әбден таңғалып отырым. Мен Ерланның жаңа бейін көріп өзімнің атам осылай билеуші кәдімгі буын би дейді ма? Барымыз салып жатырмыз енді сол қазақ қой, қазақ қайда барады? Кәдімгі керемет, керемет билеп жатырсың Ерлан. Сондай өзіңе жарасат. Енді бұл жерде Таняға қарасаң, әрине көз тоярлықтай сондай керемет мына көліктерін ауыстырып, ең соңында осындай қазақи көлікпен шыққанына өте әдемі болып шықты. Орамалды қарасай басында. Басындағы әдемі орамалы бар. Енді біз бұл жерде әрине әнге, сіздердің шығармашылықтарыңызға мән беруіміз керек. Біз бұл жерде бәрі мәнді. Сондықтан өткен аптаға қарағанда әрине сәл өстіңіздер. Соған қуанып отырмын. Вау. Баға да өседі. Сәйкесінше соңында. Рахмет. Рахмет пікіріңізге. Ал Жұбаш мырза. Мен төмен қарап, блокнотымнан бірдеңелерді қарап, ана бағаларды салыстырып отырып, қарап қалсам, Таня жасылмен жүрген еді. Тағы қарап қалсам, басқа көлікпен жүр. Сосын, ауыстырған екен ғой деп қарап отырып қарасам, вообще қызыл көлік. Өте жақсы номер болды. Қызық болды. Рахмет. Рахмет. Пікіріңізге рахмет. Қысқа да нұсқа Жұбаш мырза. Ал енді өткен жолдан жақсы болды дейді, бағасы да солай болады деп сенеміз. Ерлан Ырысқалиев, Таня Тұрлайын қошеметпен шығарып салайық. Әлде гүл мекенсің, әлде нұр мекенсің, ханшайымсың, айсан жүрек саған. Кештің нүктесін қоятын жұп алғашқы екі кезеңге басымдылық танытып, эксклюзивті иммунитет жеңіп алған. Бірақ үшінші жарыс күнді мәрттік танытып, Альбина мен Сәбиттің жұбын құтқарып қалды. Бұл мәрттік пе, әлде өз-өзіне сенімділік пе? Көрейік. Сәлем, достар, біз қайта кездестік. Біз таңдаған әнінің клипінде мен негізі түсу керек едім, бірақ мен ұйықтап қалдым. Кешір, Луина. Жалпы Гүлнарың танайлыңыз өзінің іштегі харизмасы Луина екен ұқсастықтары бар. Өйткені андай бір жая бүйтіп баппен айтатын қыздар емес. Жұлқынып тұрып айтқысы келіп тұрады да, сондықтан да мен ойымша бірден айттым. Гүлнара саған келеді, Гүлнара айтты, мен 100% дайынмын. Деді, сосын жақсы дедік. Гүлнара, сен мысалға енді сахна үшін жаралған адамсың. Сахнадағы энергетикаң, КВМ болсын, қазір енді ән айтуң енді тіпті 100% сені толықтай әртіс адам деп айталам да, бірақ менде сұрақ бар. Сен осы әртіс болмасаң бар ғой? Немен айналысасың? Білесің бе, Дастан? Мен сахнасыз өмір сүре алмаймын. Ей, қойшы деймін! Дастан!
Дастан әрдайым жаңа фишкаларды қосады. Оған енді жеңіл, өйткені ол кәсіп әнші. Маған кішкене қиын болса да ілесіп келем. Құрметті достар, біз сіздердің үміттеріңізді ақтаймыз деген 100% сенімдеміз. Бізбен бірге болыңыздар. Шешуші сәтке жақындап қалдық. Шығыс сәндеріне арналған кештің соңғы әні сахнада. Дастан Оразбеков пен Гүлнар Сейілбаева. Қарсы алыңыздар. Дастан Оразбеков, Гүлнар Сейілбаева! Қошеметтеріңіз, керемет орындау болды. Не деген позитив, не деген көңіл қинау. Ал, қымбатты қазылар алқасы. Енді Сұңғышбай мұрза мен Толғын ханым ерем қалған. Жұбаныш мұрза, қалай, ұнады ма сізге? Екеуі де кәсіби сахнада артист сын айтуға, мін айтуға келмейді. Өйткені қазір керемет профессиональный жұмыс жасалынды. В общем, кайф десем. Шын мәнде де біздің Дасти сахнада қозғалған кезде Дасти фантастичка. Керемет, өте жарасымды. Дауысы жағынан да, образ жағынан да, бойынан да, ойынан да. Бәрі керемет. Осы бүгінгі кештің бір жақсы қойылымының бірін көрдік осы тұрғанда. Иә, бүгінгі кештің бір әдемі нүктесі болды дейсіз ғой, иә? Тұңғышбай мырза, сіздің пікіріңіз қандай? Енді бұл екеуі ылғида бізді тамсандырып жүр ғой. Сахнада еркін сезінеді, көрерменменен байланыстары ерекше, көрермендер өте жақсы көреді. Оның бәрі үлкен плюс сендерге айналайын. Сондықтан сендер қалай болғанда да күннен күнге жарыстан жарысқа биік жетуге міндеттісіңдер. Сондықтан бұл жолғы өнерлеріңді жақсы, әдемі, кәсіби түрде өнер көрсеттіңдер. Рахмет. Рахмет, рахмет. Тұңғышбай мырза, көп-көп. Толғын ханым. Бұл жерде ең бірінші айтарым, мына сахналық мәдениет орындаушылық деген ұғым бар. Мына әнді бұзбай ырғағына салып, оны мәдениетті тұрғыда жеткізгендеріңізге көп рахмет.
Рахмет, құрметті қазылар алқасы. Жұмыс аяқталды. Бірақ ең маңызды жұмыс сәлден соң болады. Бүгін айтылған сындар мен мақтаулардың сандық көрсеткішін әзірлеп қойған боларсыздар. Ал біз барлық жұлдызды жұптарды ортаға шақырайық. Әзірше шығыс әндеріне арналған кезеңнің қалай өткенін бір шолып көрейік. Кетіп қалдың ярым мені таштап келмайсан. Ура, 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 ёнган юрагым сезмайсан. Ура, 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 дүйген юрагым сезмайсан. Сен менің жан дүниеме керексің. Шынайы қуануға себепсің. Жанымда сенде адам болғанда жүрегім бүтін менің жалғыз емес бол. Тау, тау, таудан асып өтсем, тау, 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 асып саған жетсем, тау, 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 тау самалы болар, бір өзіңді мен өтсем. House in my mind, house in my dreams, I wanna hold you close to me, always all the time. House in my mind, house in my heart. Сағаттар сергейді, минуттар жылжейді, жастың шал өтеді. Жұп шығыс сарындағы әндерді дәл осылай бірінен бірі өтіп шырқады. Енді қатысушыларымыз көрермен де қазылар алқасының бағасын естуге де көруге де дайын. Құрметті төрешілер, сіздер дайын болсаңыздар, біз бастайық. Аука және Алла Гаврина жұбы. Тұңғышбай мырза. 6. Толқын ханым. 5. Жұбаныш мырза. 5. Жалғастырайық, Балжан Бидаш және Ұлан Қонсыпаев жұбының бағасы. Тұңғышбай мұрза. 4. Толқын ханым. 4. Жұбаныш мұрза. 4. Тамаша. Едіген үндестік мұны. Қазыбек Құрайш және Зарина Кармы. Тұңғышбай мұрза. Шығыс сарыны дедік қой. 12! Вау! Ал Толқын ханымның бағасы қандай болады екен? 3. Контраст. Жұбаныш мырза. 3. Тұрар және Айым Асылбек қызы жұбының бағасы. Тұңғышбай мырза. 3. Толқын ханым. 2. Жұбаныш мырза. 1. Сабит Шонтақпаев және Альбина Шардарова жұба. Тұңғышбай мырза, 2. Толқын ханым, 1. Жұбаныш мырза, 2.
Құралай Мейрамбек және Қобыланды Болат жұбының бағасы. Тұңғышбай мырза. Бір. Толқын ханым. Сегіз. Жұбаныш мырза. Он. Иә, біздің қазылар алқасының пікірі әртүрлі, дәл солай болу керек мен ойымша. Ақтоты Болышева және Қазыбек Сағын. Тұңғышбай мырза. Тоғыз. Толқын ханым. Жеті. Жұбаныш мырза. Алты. Айнұр Сламбек қызы және Ғаділбек Жанай жұбының бағасы. Тұңғышбай мырза. Бес. Толқын ханым. Алты. Жұбаныш мырза. Он екі. Тамаша. Жалғастырайық. Дариға Мұсаева және Сырым Қашқабаев жұбат. Тұңғышбай мырза. 11. Толқын ханым. 9. Жұбаныш мырза. 7. Еркеш Хасен және Жанель Серғазина жұбының бағасы. Тұңғышбай мырза. 8. Толқын ханым. 10. Жұбаныш мырза. 9. Тамаша, тамаша. Жалғастырайық. Ерлан Рысқали және Таня Тұрлай жұба. Тұңғышбай мырза. 10. Толқы ханым. 11. Жұбаныш мырза. 8. Және бүгінгі бағдарламаның нүктесін қойған жұп Дастан Оразбеков және Гүлнар Сейілбаеваға қоятын бағаларыңыз. Тұңғышбай мырза. 7. Толқын ханым. 12. Жұбаныш мырза. 11. Рахмет, тамаша. Тамаша, керемет. Қазылар алқасының бағасын білдік. Бірақ бұл қорытынды бағаның жартысы ғана. Қалған 50% енді көрермендерге тиесілі. Телефондарыңызды алып, экранда көрсетілген QR-код арқылы дәл бүгін өзіңізге ұнаған жұпқа дауыс бере аласыздар. Иә, сонымен қымбатты көрермен, бүгінгі жұлдызды жұптардың жобадағы тағдырына тікелей әсер етесіздер. Сонымен дайын болсақ, дауыс беру басталды. Сонымен, қымбатты көрермен, 5, 4, 3, 2, 1. Дауыс беру аяқталды. Бүгін ешкім ешкімді құтқара алмайды. Ал біз әдеттегідей бүгінгі кештің үздіктерін атауға дайынбыз. Қай жұп бүгін үздік атануға лайық болды? Сонымен. Төрешілермен біздің көрерменнің дауыстарының қосынысы бойынша ең жоғары ұпайға ие болған жұп. Қазбек Құрайыш, Зарина Кармен. Ең үздік жұп. Сонымен бүгінгі кештің үздігін анықтадық. Ал қауіпті аймаққа қандай жұптар түседі екен? Төрешілердің сынына қалған. Тұрар мен Айымды көрермен құтқара алды ма? Оны дәл қазір білеміз. Ең төмен ұпай жинаған үш жұп. Қауіпті аймақта Сәбет Жонтақбаев, Альбина Шардарова. Қауіпті аймақтағы екінші жұп. Аука Алла Гаврина. Және қауіпті аймаққа түсетін үшінші жұп. Қобыланды Болат, Құралай Мейрамбек. Бұл үш жұптың қайсы келесі кезеңге өтеді? Жобада қалатын жұп жарысты одан әрі жалғастырып, бүгінгі олқылықтарды жойып, келесі кезеңге тыңғылықты дайындалып келетін жұп. Қобыланды Болат, Құралай Мейрамбек. Құттықтаймыз, орындарыңызға барсаңыздар болады. Сонымен, жобаны жалғастыратын жұп
Алла Гаврина және Аука. Сіздер жобадасыздар, құтты болсын. Өкінішке қарай жобамен алғаш болып қош айтысатын Сәбит Шонтақбаев және Альбина Шардарова. Халықтан шыққан қаһарман мен халықтан шыққан әнші. Көрмеге айтарларыңыз болса, микрофон сізгеден ұсынайық. Альбина Шардарова, Сәбит Шонтақбаев. Сәбит те қазір өзінің ойын айтқысы келіп жатыр, бірақ... Сәбит, сөйлейсіз бе? Біріншіден, осы егізіле бізбен арамыз үзілсе де, осында қатысушылармен ең бастысы арамыз үзілмейді. Иә, бәріміз бір отбасындай болып, бір-бірімізге жақын болып кеттік. Барлықтарыңызға рахмет, мен осылай сөйлесем де осылай қатты қобалжимын, сондықтан кешірім сұраймын. Барлықтарыңызға рахмет, ешқандай ешкімге ренішіміз жоқ. Енді барынша енді бағып тұрысып қақтым енді, бірақ қолынан келмей жатыр ғой, не істейміз енді. Бар осы да, барымызды айтайық та. Рахмет, рахмет көп-көп. Рахмет баршаңызға. Өкінішке қарай, бүгін алғашқы жұппен қоштастық, бірақ сіздерді тағы да жобада көріп қалуымыз мүмкін. Бәрі де мүмкін ғой. Сонымен, Сәбит, Альбина, бұл жобада соңғы рет біздің дәстүрлі әнімізді жігіттер мен қыздар мен қосыла шырқасаңыздар. Бәріміз бірге шырқайық!
келесі бізде жүздескенше аман сау болыңыздар. Thank you.